Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Астанадағы санитариялық-эпидемиологиялық орта сараптама орталығына барды. Заманауи зерттеу мекемесі биыл пайдалануға берілген. Президент орталықты аралап көріп, қызметкерлердің жұмысына сәттілік тіледі. Егер басқа зертханалардағы зерттеулердің дәлдігіне күмән туса, онда соны тексеретін елордада орталық бар. Ол президент іс басқармасы медициналық мекемесінің жанынан биыл ашылған санитариялық-эпидемиологиялық сараптама орталығы. Жаңа нысанды президент аралап көрді, мүмкіншілігімен танысты. Елімізде алғаш рет осындай зерттеу орталығы салынды. Заманауи мекемеде пациенттерге де қызметкерлерге де барлық жағдай жасалған. Мұнда қоршаған орта нысандарына және тамақ өнімдеріне түрлі зерттеу жүргізіледі. Атап айтқанда, бактериологиялық, молекуларлық, генетикалық, паразитологиялық пен санитариялық, химиялық және токсикологиялық әрі радиологиялық жағынан құрамын анықтауға болады. Орталықта заманауи зертханалық құрылғылар орнатылғандықтан қорытындысы жылдам шығады, қаржыда үнемделеді. Помимо современных анализаторов, позволяющих короткие сроки определить качество продуктов питания, арсенал нашей лаборатории пополнился высокотехнологичным прибором. Мұнда 8 зертхана жұмыс істейді. Жыл сайын зерттеулер номенклатурасын 2000-ға дейін көбейту көзделген. Президент іс басқармасы медицинал орталығы басшысының айтуынша, мекеменің орталық референс зертхана мәртебесіне ие болуына мүмкіндігі мол. Себебі халықаралық сапа және құзыреттілік стандарттар енгізілген. Қасым Жомарт Тоқаев медициналық орталықтың қоғамдық денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі мен стратегиялық маңызын айрықша атап өтіп, қызметкерлерге сәттілік тіледі. Досжан Маратұлы, Аршын Ахмет, президент Телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна.